Бүгін облысымызға үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев жұмыс сапарымен келді. Вице-премьер ең алдымен нөмірі бірінші Шымкент қалалық балалар ауруханасында болды. Одан бөлек өңірдегі білім, мәдениет, спорт және өнеркәсіп салаларында атқарылып жатқан жұмыстарға қанықты. Бүгінде денсаулық сақтау мекемесінде 83 дәрігер мен 184 орта және 148 кіші буынды медицина қызметкерлері еңбек етеді. 270 орынға лайықталған ауруханада 15 жасқа дейінгі 10 000-нан астам жеткіншек стационарлық ем алады. Бердібек Сапарбаев мұндағы ультрадыбыстық диагностика, интенсивті терапия, шағын ота жасау бөлімдерін аралап көрді. Осыдан соң үкімет басшысының орынбасары мәдениет, спорт және денсаулық сақтау саласында атқарылып жатқан жұмыстардың жайымен танысты. Келгендегі мақсатымыз жалпы мына сіздердің жағдайларыңызды, тұрмыстарыңызды өзіміздің көзімізбен көрейік. Мемлекет басшысының үкіметтің берілген тапсырмалары қалай орындалып жатыр деп кеше ғана облыс басшысы Асқар Исабекұлы үкіметтің алдында өзінің есебін берді. Жаңа енді өздеріңіз көрдіңіздер. Бір сөзбен айтқан кезде барлық берілген тапсырмалар орындалып жатыр. Қандай бір қаржылық дағдарыс болса да облыстың экономикалық әлеуметтік көрсеткіштері былтырғы жылдан төмен емес. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы соңғы 3 жылда мамандар тапшылығы 2 есе төмендеп отырғандығын жеткізді. Трансплантологиялық көмекті енгізген қаламызда соңғы 3 жылда 44 науқасқа бүйрек, 2 азаматқа бауыр ауыстырылған. Ал әлеуметтік маңызы бар аурулардан болатын өлім-жітім көрсеткіштері 11% төмендепті. Үкімет басшысының орынбасары өңірде денсаулық сақтау саласында атқарылған жұмыстарға оң бағасын беріп, сала басшыларына халықты тегін дәрі-дәрмекпен қамту және жедел жәрдем қызметін жетілдіру бойынша бірнеше тапсырмалар жүктеді. Жиында сөз алған Асқар Исабекұлы жедел жәрдем қызметін дамыту бойынша облыста ауданаралық 4 орталық құрылғандығын атап өтті. Төрт бағыт бойынша айталы сарағаштағы сарағаш мақтарға сарағаш жаққа байланысты шығысқа қарай дегенде міне төрт үйіміз алдық, сондағы жаңағы төрт ауданаралықты жаңағы қызметті жедел жәрдем солай қосымша жұмыс атқарды. Соның есебінен де жай айтқандағыдай мынау өлім жітім көрсеткішінде азайды. Ал өңіріміздің бас педагогы Альбина Балғабайқызы үш ауысымдағы мектептердің жайы туралы баяндады. Оның айтуынша облыстағы апатты жағдайдағы 48 мектептің 29-ы ағымдағы жылы күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға берілмек. Үш ауысымда оқитын 25 мектептің 5-еуінің құрылысы жүргізіліп, ағымдағы жылы тапсырылса, қалған мектептердің мәселесі 2017 жылға дейін шешімін табады. Бұдан бөлек облысымыздағы 24 колледжде 37 мамандық бойынша дуальды оқыту жүйесі енгізілген. Алайда оқу орнын бітірген мамандардың тек 63% ғана жұмыспен қамтылған. Сондықтан нарықтағы сұранысқа сай маман даярлау үшін оңтайландыру жұмыстарын жүргізу қажет, деді вице-премьер. Сондай-ақ мектептегі көпбалалы және тұрмысы төмен отбасынан шыққан балаларды тегін тамақпен қамту мәселесінде сөз етті. Бұл саладағы ең үлкен мәселе қазір мынау нарықтық экономика болғаннан кейін осы нарықтың сұранысына қарай маман дайындауымыз керек. Анау зауыттың, фабриканың басшылары қандай маман керек дейді, соны дайындау керек. Әсіресе қазір бізде көптеген мемлекеттік бағдарламалар бар. Мысалы жаңағы индустриялық инновацияны бағдарлама, кеше ғана қабылданған нұрлы жол бағдарламасы, осының бәрінде маман керек, қандай маман керек, соны мынау министрлік алдын ала болжап, алдын ала дайындау керек. Негізі мынау кәсіп техникалық оқу орындарында дайындау договорный түрде жүру керек. Келісім шартпенен. Сонда жаңағы жұмыссыздық болмайды, сонда біз мына экономиканың сұранысын толығымен қамтамасыз етеміз. Соңғы 3 жылда мәдениет және өнер мекемелерінде 858 жас маман жұмысқа қабылданып, 115 өнер азаматтары біліктілігін арттырған. Бұл облыстық мәдениет басқармасы басшысының келтірген дерегі. Халыққа қызмет көрсететін 756 мәдениет мекемесінде ұлы жеңістің 70 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ауқымды шаралар атқарылған. Мынау жаңағы Арыс жағасындағы ретро фестиваліміз, Наурыз ақындар айтысы, Қазақ романсиадасы, менің Қазақстанның әншілердің байқауы, өзіміз бастап кеткен мәдениеттің мерейін байқауы бізде дәстүрлі жалғасын тауып келе жатыр. Жалпы облыста 8 театрда өткен жылы 42 спектакль деп қойылды. Театрлар 101 гастрольдік сапарға барды.
Үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев жұмыс сапары барысында қаламыздағы қарғыс корона жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен де танысты. Аталған кәсіпорын өңірімізде алғаш рет дискілі бұрылмалы бекітпелер мен зульзер консольді сорғылар өндіріп отыр. Жылына 6500 дана өнімді отандық нарыққа шығаратын зауыттың жалпы құны 2 миллиард теңгені құрайды. Бүгінде мұнда 20 азамат тұрақты жұмыспен қамтылған. Аталған зауытта шығарылатын өнімге сұраныс жоғары. Сондықтан кәсіпорын жыл басынан бері өндірістік қуатын 20% арттырған. Европа елдері шығаратын өнімге 2 жыл кепілдік берсе, Карлс Крона мекемесінде бұл мерзім 5 жыл. Демек, мұндағы мамандар санға емес сапаға жұмыс жасайды. Аталған зауыттың өндіріс цехында вице-премьер еңбек қатынастары мәселелері жөнінде жиын өткізді. Басқосуға 30-ға жуық ірі және орта кәсіпорындардың жетекшілері және үкіметтік емес ұйымдардың төрағалары қатысты. Негізгі мәселе жұмыс орындарының қысқаруына жол бермеу. Батыстағы, шығыстағы сияқты үлкен зауыттар мен мұнай мен газдар жоқ. Негізінен кәсіпкерлік дамыған. Мен етеледі сол кәсіпкерліктің арқасында деп осындай көрсеткіш болып отырғаны, халықтың тұрмысын жақсарып отырғаны. Жаңа болып кездесуді айтып едім. Өзі бәріміз енді адамбыз ғой. Кімнің тұрмысын қалай екенін, оның ең бірінші жаңағы ішкен тамағына, екінші киген киіміне, үшінші тұрған үйіне, төртінші мінген мәшинесіне қарап бағалауға болады. Шымкенттегі салынып отырған үйлерді болсаң, Шымкентте дағдарыстың ешқандай иісі сезілмейді. Ешкім дағдарыс деп отыр, ешкім жоқ. Соның бәрі әрине жұмыстың нәтижесі. Бірінші осы жергілікті биліктің, одан кейін өздеріміздің. Соңғы 4 айдың қорытындысы бойынша еліміздегі экономикалық өсім 2.4% құрап отыр. Ендігі мақсат шет елден тасымалданатын импорттық тауарлар көлемін қысқартып, экспорттық әлеуетімізді арттыру. Үкімет басшысының орынбасары өңірдегі кәсіпорын басшыларын осы тапсырманың үдесінен шығу үшін аянбай еңбек етуге шақырды. Саттар Есімбеков, Әли Мәлік, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.